Құрметті көрермендер, эфирде бағыт-бағдар хабарымыздың кезекті бөлімі. Студияда мен жаңағы сіздерге таныстыра кетсем, сонау Алматыдан ат арылтып келіп отырған жаңағы Мұхтар Әуезов атындағы әдебиет және өнер институтының Әуезов үйі ғылыми мәдени орталығының бас қорсақтаушысы, ғылыми қызметкері Мұқатаева Салтанат Амантайқызы және мен жазушы журналист тарихшы ғалым Раушан Нұғманбекова. Салтанат Амантайқызы, студиямызға қош келдіңіз. Енді мынау өзіңіз бір жаңағы айтқаныңызға да біраз уақыт болып қалды. Абай облысы болып құрылып жатырмыз. Биыл Мұқаңның Мұхтар Әуезовтің 125 жылдығы. Сонау Алматыдан келіп отыр екенсіз. Жаңағы Абай музейінде қандай көрме ұйымдастырып жатырсыз? Әлі де осы көрермен барып көруге бола ма? Саламатсыздар ма? Рахмет. Арнайы бізді өздеріңіздің бағдарламаларыңызға шақырып, осылай сұхбаттасайық дегендеріңізге алғысымызды білдіреміз. Енді біз өзіңіз жоғарыда айтып өткендей, біз Әуезов үйі, оның ішінде ғылыми мәдени орталығынан келіп отырмын енді өз басым. Біздің және келіп отырған арнайы Мұхтар Өмірханұлы Әуезовтің туғанына 125 жыл толуына орай «Абай менің өмірлік тақырыбым» деген осы үлкен тақырыпта арнайы көрме жасап отырмыз. Жылжымалы көрме. Тұңғыш рет бұл әкелініп отыр. Осы арнайы әкеліп отырған жеріміз бұл әрине ұлы біздің данышпанымыз хакім Абай Құнанбайұлының қара шаңырағы қазіргі таңдағы Абайдың Жидебай Бөрілі мемлекеттік қорық музейіне арнайы әкеліп ұйымдастырып отырған жайымыз бар. Ал енді мына сол көрмеде бірінші рет әкеліп отырмыз деп отырсыздар. Қандай жәдігерлер қамтылған? Көрменің ішінде нелер бар? Соны айтып өтсеңіз. Иә, көрмелерімізде өте ауқымды дүниелерді әкеліп отырмыз. Оның ішінде біріншіден биылғы жылы білесіздер, осы заңғар жазушымыз Мұхтар Әуезовтің Абай жолы роман эпопеясының алғаш нұсқасы шыққанына 1942 жылғы осы Абай кітабына 80 жыл толып отыр. Абай жолының енді бірінші кітабы деп айтамыз ғой. Міне осы 80 жылдығына орай осы арнайы түпнұсқасы осы кітаптың 1942 жылы жарық көрген осы түпнұсқаны әкеліп отырмыз. Және де оғанға дейін сіздер білесіздер енді түрлі ғарпте болды. Араб ғарпы дейміз, латын ғарпіндегі қолжазбалары сондай ақ мына кириллица дейміз ғой, кириллица. Осы нұсқадағы жәнегі басылымдарының көшірмесін әкеліп отырмыз. Бұны ерекше атап өткеніміз жөн, өйткені 1939-41 жылдар арасында алғаш рет осы Абай деп аталады ол кезде. Абай жолы роман эпопеясын, яғни ол кезде тарихи роман деп аталынған бірінші жәнегі кітабының көшірмесін әкеліп отырмыз. Дұрыс, мына Салтанат Амантайқызы, сөзіңіз аузыңызда, сіздер өте құнды, құрметті көрермендер, көрмені тамашалауларыңызға болады, Абай музейіне келіп. Абай музейіне кіру билеті тіпті өте арзан, 1-200 теңге көлемінде ғана. Бұл кісілердің әкеп отырған еңбегі үлкен өте зор, себебі сіздер әкеп отырған жаңағы Абай кітаптары латын, жаңағы кириллица бұрынғы 39-41 жылдарда. Сонда Абайдың жаңағы Әуезовтің өзін тексеруінен өткен өлеңдері ешбір өзгертілусіз беріліп тұр. Қазір өз байқасаңыз Абай екінің бір зерттеп кетті ғой, ойына келген жасап, ойына келген бұрмалайтын болып кетті өз бір жағынан. Ал ол кезде нақты түп нұсқа сақталған кітаптар келіп оқып Абайдың жаңағы Мұхтар Әуезовтің шығармашылығымен танысуларыңызға болады. Иә, ары қарай әңгімені жалғай беріңіз. Енді сондай ақ бұл құнды жәдігерлердің ішінде біз түп нұсқада бір үш үлкен кітапты қосымша әкеліп отырмыз. Бұл оның орындары ерекше, ол Мұхтар Әуезовтің өзінің басшылық еткен редакторлық еткен Абай журналының 12-ші санына келіп отырмыз. Жүсіпбек Аймауытовпен бірге шыққан, иә? Алаш ордада жүргенде. Иә. Керемет екен. Алаш ордасы жәнегі сол кезеңді қамтитын деп біз енді фотосуреттермен арнайы осы түпнұсқадағы Алаш жәнегі осы қаласынан шыққан сондай ақ Таң журналы, иә, қоғами, мәдени, әдеби жәнегі журналдардың ішінде сондай ақ мына ресми қамтыған барлық тақырыпты қамтитын осы Таң сондай ақ Сана, иә, 1923 жылғы шыққан осы үш негізгі түпнұсқадағы кітаптарын әкеліп отырмыз. Қосымша журналдар бұл. Өте керемет. Және де жалпы бұл көрме бойынша айтатын болсақ, жалпы негізгі атаулар 44 атауда тұратын негізгі бірліктен тұратын көрмені әкеліп отырмыз. Және де қосымша 20-ға жуық, иә, фотосуреттер, өзінің және тұтынған заттары, тағы басқа дүниелерді қосымша әкеліп отырмыз. Буклеттер дейміз. Енді Мұхтар Әуезов туралы айтуға өте жан жақты қырын айта беруімізге болады ғой. Енді сондай ақ енді ол кісінің кезінде іссапарларынан, іссапарларының алғаш резімінің биылғы жылы
Америка Құрама Штаттарының осы Қазақстандағы елшілігімен бірлесе, енді консульство істейміз ғой, сол кісілермен бірлесе отыра алғаш рет Америка әсерлері 2021 жылы, былтырғы жылы жарық көрген шығарылым алғаш рет басылым көрсе, сол кітаптардың тұсауы биылғы жылы осы тамыз айының 24 күні өтті. Ол кезде біздің осы Әуезов үйі директоры, Әуезов үйінің директоры Диара Асқарұлының өзінің басшылығымен арнайы осы және елшілікке барып, тұсауын кесіп, насихаттаған болатын. Осы кітаптың да біз бірнеше данасын Абай Қорық музейіне табыстаған болатынбыз. Қазір таңда бір жәнегі кітаптың бір нұсқасы біздің көрмемізден де өзінің орын алған болатын. Өте тамаша екен. Және енді өздерің мынау айтып отырсыз ғой, жаңағы Мұхтар Әуезовтің өзінің тұтынған дүниелері бар деп. Біз енді Абай музейінде Мұхтар Әуезовтің жаңағы киген бір костюмі, сосын отырған столы мен орындығын ғана көреміз. Бір бұрышында ғана тұр. Өйткені бұл енді Абай музейі болғандықтан шектеулі ғой. Ал сіздерде тұтынған заттардың ішінде немелер бар көрмеде? Енді осы арнайы көрмемізге Абай менің өмірлік тақырыбым болғандықтан енді үлкен дүниелерді әкелуге тырыстық. Оның үстіне жәнегі негізгі осы Абай жолына қатысты наградаларын айтқым келеді. Енді осы наградаларын арнайы әкеп отырмыз. Оның ішінде 1949 жылғы осы бірінші екінші кітаптарының шоуына байланысты сталиндік мемлекеттік сыйлыққа ие болады, сыйлығының лауреаты атанады. Сол кездегі наградасын әкеліп отырмыз. Сондай-ақ осы Абай жолы роман эпопеясының үшінші төртінші жәнегі басылымдар шыққаннан кейін үлкен жәнегі абыроймен жәнегі өзінің осы еңбектері арқылы жалпы әлем деңгейге танытты ғой енді. Осы өте жоғары бағаланып сол кезде Ленин жәнегі сыйлығының бірінші дәрежелі сыйлығымен марапатталады заңғар жазушымыз. Міне осы кісінің барлық жәнегі наградаларын келіп көрсетіп отырмыз. Сондай ақ ол кісінің тұтынған заттарының ішінде өзінің жәнегі өзіңіз жоғарыда айтып өттіңіз киген киімдерін де әкеліп отырмыз. Оның ішінде фотосуреттермен қатар жәнегі бас киімі, шляпасын айтамыз, одан кейін костюмі, көп суреттерде көрсетілетін, сондай ақ галстугын, өзің ұстаған жәнегі портфелі, қолшатыры, екі портфелін қатарынан әкеп отырмыз. Олардың әрбірі осы жәдігерлердің сыры енді ерекше. Оның екінші портфелі кезінде өзінің шәкірті болған жәнегі Бәкен Құлжановқа берген портфель екен. Кейіннен осы музейімізге қайта біздің Әуезов үйі орталығына қайтып келген 2000 жылы. Сол портфельді де әкеліп отырмыз. Енді сондай ақ мына сапарлар кезінде Әуезовтің өзінің мына Индияға білесіздер иә сапары, Америкаға сапары дейміз, міне осы Жапонияға сапарлар кезінде әкелген жәнегі кітапшалар дейміз, журналдар және сондай ақ сол жақтан әкелген сувенирлерді де әкеліп отырмыз. Міне бұл да ерекше деп ойлаймын. Құрметті көрермендер, егер жаңағы руханият іздесек, руханият алыста емес, өзіміздің Абай облысында, Абайда, Мұхаңда және біздің ұлы атамыз Шәкәрім Қажыда деп айта аламын. Енді Салтанат Амантайқызы, керемет үлкен жерде жұмыс істеу сізге бұйырған екен. Құрметті көрермендер, айта кетсек, Салтанат Амантайқызы өзі осы Мұхтар Әуезов туып өскен Қасқаулақ Бөрлі өңірінің тумасы. Енді осы жерде Салтанат Амантайқызы, сіздің де мына еңбегіңіз зор халыққа сіңіріп жатқан, алдында осы Сенбейде жүргенде Абай музейінде қызмет еткеніңізді білеміз. Сондықтан қазір енді Әуезов үйінде жүрсіз. Екі тұлғаны жаңағы бір бірімен байланыстырып тұрған үлкен қызметіңіз, өмір жолыңыз бар ғой. Сол енді өзіңіздің өмір баяныңызды да мына жастарға үлгі болу үшін айта кетсеңіз. Енді өмір баяным деп енді ерекше енді айтып жатсыздар, енді рахмет. Енді біз енді үлкен сондай тұлға емеспіз ғой, жай қызметкер болғанымыз анық. Енді ғалым хатшылық еттік. Жалпы мен өзіміздің және жоғарыда айтып өттіңіз, Қасқабұлақта дүниеге келген, Абай ауданы Қасқабұлақта. Міне одан кейін сол жерде Мұхтар Әуезов атындағы жәнегі мектебімізді орта мектепті аяқтаған болатын. Одан кейін осы Семей қаласына келіп Семей мемлекеттік университетінде 1992-2002 жылдар арасында оқуымды аяқтадым. Енді ол кезде кейіннен Шәкәрім аты берілді, Шәкәрім атындағы Семей мемлекеттік университетті болдық. Міне одан кейінгі кезеңде өзім бірден оқытушылық қызметке жұмыс жасадым. Шәкәрім университетінің жәнегі бірінші мамандығым ағылшын тілі маманы мұғалімі болғандықтан сол жерде де аударма теория практикасы переводы деген аудармасы дейміз ғой, міне сол жерде де қызмет еттім. Одан кейін барып мына Мұхтар Әуезов атындағы университет болатын, міне сол жерде араб сиямында ол кезде басшылығында ректоры, міне сол кезде де ол кісілерде біраз жұмыс жасадым. Шет тілі маманы болғандықтан сол маман ретінде алғашқы бастапқы кезінде ассистент ретінде, оқытушы ретінде. Одан кейін барып кезеңде енді үлкен орын алатын, және өзіңіз жоғарыда айтып өттіңіз,
Абайдың музейінде. Ол кезде Жандос Мағазбекұлы болатын, жәнегі басшылығында алғаш рет 2010 жылдан бастап 2017 жылдар арасында сол жерде 7 жыл жұмыс атқарған рас. Міне ол жерді енді ерекше айтқым келеді. Бұл Абай музейі еліміздің, ұлтымыздың жәнегі үлкен бірегей қара шаңырағы ғой, қара шаңырағы ордасы деп айтамыз. Міне осы жерде өзім жұмыс еткеніме өте бақытты санаймын. Себебі әр қазақ өзінің жәнегі мақтаныштары, ұлы тұлғаларымен мақтанады. Міне мен де сол жәнегі Абай шаңырағында сол кезде қызмет еткен кезімде Абай арқылы біз Мұхтар Омархан Әуезовті таныдық. Шәкәрім біздің жәнегі данышпан Шәкәрімді, одан кейін барып ақын шәкірттерін енді оғанға дейін енді бәріміз білдік қой, оқыдық университеттерде. Енді ол кезде енді түп жәнегі қара шаңырақта істегеннен кейін әрбір ғылыми тұрғыдан қараған кезде тіптен қызық болды мен үшін. Алғаш рет мен жас маман ретінде кірдім, мамандандырылған деп аталады сол кезде қызметкер, алғашқы кіші қызметкер деген. Одан кейін барып қызметкер, ғылыми қызметкерде жұмыс жасадым. Одан кейінгісі 2011 жылдан бастап 2017 жылдар арасында осы Абай мемлекеттік Жидебай Бөрлі қорық музейінің ғалым хатшысы ретінде жұмыс жасадым 6 жылға жуық. Енді одан кейін барып енді мен осы басқа да өзіме алға қойған мақсаттарыма байланысты Назарбаев сол осы Семей қаласындағы физика математика зияткерлік мектебінде интернатында ол жақта тьютор болып істедім. Былай айтқанда енді ол не ғой, тәрбиеші дейміз қызметінде. Я одан кейін ол жерден де үлкен және көзіме сондай не алған болатын, тәжірибе алдым осы жерлердің барлығында. Және де осы айтқым келеді, әрбір мекеменің өзінің ерекшеліктері болады. Осы кезде ортаға түскен ол кісілерден мен тәжірибе алмасамыз, өзіміздің білгенімізді және жеткіземіз деген сияқты. Енді сол жәнегі өзіңіз айтып отырсыз. Одан кейін осы Семей қаласынан Алматы қаласына Шәкәрім университетінде біраз жұмыс жасап жүргендіктен үнемі жәнегі қосымша біз енді магистрлік оқуымыз керек болды. Оғанға дейін мен мына қазақ заң гуманитарлық институты қазіргі таңдағы Әлихан университетін аяқтадым магистратурасын. Ол жерде филология мамандығы бойынша гуманитарлық ғылымдарының магистрі атанған болатын. Ары қарай осы ғылыми жұмыстарды жалғастырып докторантураға Әл-Фараби атындағы қазақ университетіне, ұлттық университетіне 2018 жылы грантын ұтып сол жерде оқуға түсіп 3 жыл сол жерде өзімнің жәнегі оқуымды тәмамдап сол жерден біз жәнегі шетелге шығып енді оның ішінде мен Америка Құрама Штаты Вашингтон штат университетінің тарих және факультетінде болдым. Сол жерде 2 ай жұмыс жасадым. Өзімнің тақырыбым жаба Абайдың мәдени мұрасы. Абайдың мәдени мұрасы советтік және кеңестік кезең мен және тәуелсіз кезеңнің де зерттеу осы жер енді. Одан кейінгі енді келіп отырған жерім, қазіргі таңда жұмыс жасап жатқан жерім осы ұлттық университеттің мәдениеттану және исламтану біздің факультетімізде жұмыс атқардым. Сондай ақ қазіргі таңда осы Мұхтар Әуезовтің қара шаңырағы 1951-61 жылдары өзінің тұрған үйі, қазіргі таңда Әуезов үйі ғылыми мәдени орталығында жұмыс атқарып жатқан жайым бар. Енді дұрыс, мынау көп деген жұмыстың басын қайырып, көп деген жұмыстың жаңағы жемісін көріп, жаңағы қоғамға үлкен еңбек сіңірген екенсіз, Салтанат Амантайқызы, қазіргі қызметіңіз Әуезов үйі деп отырсыз. Осы Әуезов үйінде жаңағы өз тұрған үй ғой Мұхтар Әуезовтің. Ішінде нелер бар? Келушілерге нелер ұсынасыздар? Мұхтар Әуезов үйі алғаш рет 1963 жылы 28 қарашада ашылған болатын. Ашылған екен, осы экспозициясын көрермендеріне бірінші рет, тұңғыш рет 63 жылы ашады. Енді жалпы бұл үйдің өзі тарихы тереңде 1951-61 жылдар арасында осы Алматыда Мұхтар Әуезов өзі тұрған 10 жыл өткен үйді өзінің және басшылығымен және де сәулет сол кезде өнерінің үлкен маманы Георгий Герасимов деген адам екеуі бірлесе отырып жасаған екен. Сол үйді салады. Сол үйдің жәнегі 1951 маусым айында өзінің отбасымен жазушы қоныс аударады. Сол жерге келеді. Міне осы жерде 10 жыл өткізеді. Бұл 10 жылдың ішінде ерекше айтуымыз керек, өте өнімді жылдар деп айтамыз. Себебі бұл жерде Мұхтар Әуезовтің Абай жолы роман эпопеясының аяқталу кезеңі болған.
Сол үйде жазға дейсі ғой. Сол үйде өзінің арнайы, біз ерекше атап өтетіміз үстелдерін айтамыз. Екі үстелі сол үйде қазір тұр. Сол үстелдің үстінде барлық шығармаларының жарық көру кезеңі сол үстелдің үстінде өткен екен. Бірінші үстел енді біз бірден кабинетіне келген кезде, ол екінші үстел деп айтамыз негізі. Бұл жерде 1959 жылы және жоғарыда айтып өткендей, 3-ші және 4-ші Абажол роман эпопеясын аяқтаған кезде үлкен жоғары баға алып, мемлекеттік лениндік сыйлықпен 1959 жылы марапатталады, иә, және үлкен сыйлыққа ие болады. Міне сол столдың үстінде жасалған. Ал енді екінші қабатында, жалпы бұл үй өзі екі қабаттан тұрады. Бұл бірінші қабатта 4 бөлме, екінші қабатта 3 бөлме. Бірінші қабатта және өзінің жазу үстелі, қонақ бөлмесі, ас бөлмесі және өзінің қарындасы Үмей апайымызда тұрған екен. Бұл әрбір бөлме жеке-жеке. Ондағы барлық кезінде тұтынған заттары, өзінің пайдаланған жәдігерлердің барлығы сол қалпымен сақталынған. Ал енді кабинетіне келетін болсақ, бұл кабинеттегі ерекше айтатын дүниеміз Мұхтар Әуезовтің өзінің кітапханасы бар. 6000-ға жуық кітапхана, өзінің күнделікті пайдаланған кітапхана. 6000-ға жуық, иә? 6000-ға жуық өзінің кітапханасы кабинетінде әлі күнге тұр. Енді бұл жерде оқысы тек қана қазақ әдебиеті емес, шетел әдебиетін терең білгендігі, енді қазақ әдебиетінің тарихын жазған және білесіздер өздеріңіз. Енді шетел әдебиетін өте жетік меңгерген, орыс әдебиеті мен батыс Еуропа мәдениетін өте жетік білгендігін бірден осы кітапханалардан көруімізге болады. Енді осы жазу істерімен қатар, екінші өзінің ұлына Ернар, кезінде 1943 жылы дүниеге келген, осы Ернарға өзінің алғашқы кезінде пәтерде тұрған жәнегі үстелін берген екен. Осы үстел қазіргі таңда біздің Әуезов үйі ғылыми орталығында тұр. Бұл үйде оқысының алғашқы кезеңі, осы шығармашылыққа бел болған кезең екен, 1917 жылдары мысалға Еңлік Кебек трагедиясының бірнеше рет осыған қайтып келіп сценарийді жазу кезіндегі, сондай ақ мына Айман Шолпан музыкалық комедиясы, Қалқаман мәмір балет несі мысал үшін қарап отырсақ, одан кейін аудармалары Шекспирдан, Гогольдан, Погодиннің аударған еңбектердің барлығы да сол жәнегі айтып отырған үстелдің үстінде. Бұл үстел сол жәнегі біздің үйіміздегі екінші қабатта Ернардың бөлмесінде тұр. Кезінде ұлына арнай сыйлаған екен. Бұларды біз ерекше атап өткеніміз үшін, енді әрбір экспонаттың өзінің бір керемет терең тарихы бар. Енді өте бізде экспонат өте көп. Алғаш рет ашылған кезде 1963 жылы бірден барлық екі қабат экспозиция болмаған. Екен, енді оның бәрін біз енді буклеттен және айтқан адамдардың қасымызда істеген, әлі істеп келе жатқан адамдардың аузынан естіп отырамыз. Енді өйткен себебі менің бұл Әуезов үйіне барғаныма ұзақ уақыт болған жоқ, 6 ай ғана уақыт ішінде. Бірақ та енді өзіме бала кезден бастап Абай Мұхтар Шәкәрімді оқып өскендіктен, енді бала кезімізде Абай оқуларына қатысатынбыз, иә, және Мұхтар Әуезовтің шығармаларынан сол себепті маған өте жақын болды, өзіме ыстық болған себепті. Енді бірден тез түсініп алып кетуіме маған ықпал тигенде өте қуаныштымын енді осындай сол үйде болғаныма да. Енді бұл жерде жәдігерлерде өзінің және шетелден әкелген заттарын ішінде вьетнамдық заттар, мысалға мына Индияда болған кезде тәжімахал, мысал үшін ішкі мавзолейнің ішкі сыртқы көрінісімен түскен, бұл да біз ерекше деп айтамыз. Сол сияқты вьетнамдық кезінде мына Азия және Африка елдерінің жазушыларының жәнегі 1948 жылы конференциясы болады халықаралық. Міне осы кезде келген арнайы қонақтар Әуезовке және сый ретінде және күл салғыш дейміз мысалға, сауыттар мысалға бұл берген, бұның барлығы да біз ерекше атап өткеніміз жөн. Енді сол кезде сәнді бұйымдар болып табылады мысалға. Енді сондай ақ мысалға заттардың ішінде мына біз туындыларды айта аламыз. Ерекше туындылар мысалға оның ішінде мына Баки Урманши дейді, Қазақстанның сыр кезінде суретшісі, сондай ақ мына кезінде Ұлы Отан соғысында біздің жәнегі Қазақстанда қызмет етіп, Мұхтар Әуезовпен өте жақын болып, жәнегі отбасылық дос болып кеткен адамдар екен. Баки Урманши және суретші атақты Татарстанның. Сондай ақ мысалға Черкасскийді айтуымызға болады. Және Қазақстандағы жәнегі сурет өнерін дамытуға үлесін қосқан адамдардың, сол кісілердің жұмыстарын айтуымыз керек. Және дәл сол сияқты мысалға кімді айтсақ болады. Енді өте көп Сидоркин, Евгений Сидоркиннің еңбектерінде бізде өте көп 60-қа жуық заттары, туындылары, оның ішінде автолитографиялар. Ол кісінің еңбектерінің ішінде біз мына арнайы көрмемізге осы Евгений Сидоркиннің екі жұмысын әкеліп отырмыз. Ол біреуі Абай аға, екіншісі Мұхтар Әуезовтің автолитографиясы ретіне салған портреттерін әкеліп отырмыз. Өте жақсы екен, өйткені мына Евгений Сидоркиннің жаңағы Абай жолы романына өзі графикалық суреттерін арнағанынан біз хабардармыз.
Енді Салтанат Амантайқызы, мына келгеніңізге өте үлкен алғысымызды білдіреміз көрермендердің, халықтың атынан. Алдағы уақытта 42-тің 28-і Мұхтар Әуезовтің туған күні 125 жылдығы Абай ауданында аталып өтіледі. Сол тойға қарсы сіз үлкен жәдігерлерді ұйымдастырып, әкеп отыр екенсіз. Халықты сол көрмені көруге шақырамыз. Жаңа келген қадамыңызға гүл бітсін. Сізді тағы да студиямызға алдағы уақытта осы Семейге Алматыдан келген кездеріңізде шақырып отырамыз, халық таныстырып отырамыз дейміз. Әрбір жұмысыңызға, әрбір шығармашылық ізденісіңізге табыстар тілейміз сізге. Осылай біздің мына Семей өңірінің Абай облысының түлектері, Абай облысының тұрғындары, басқа жақта да Абайымызды, Мұхтар Әуезовімізді насихаттап жүрсеңіздер, нұр үстіне нұр. Осымен көрермендер, бағыт-бағдар хабарымыз аяқталды. Президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы жаңа Қазақстанды қолдау үшін үлкен жұмыстар атқарып жатыр, Абай облысын құрып жатыр. Осы бағытта мен де айтатыным, бағытымыз айқын, бағдарымыз түзу болсын. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Сау болыңыздар.